марк мэнсон бәріне қолынды бір сілте немесе өмірінді жеңілдету өнері түкке тұрғысыз қындылықтар. кейбір қындылықтар адамға өте жағымсыз шешілмейтін проблемалар тудырады оларды қысқаша қарастырайық бірінші Лязат алу Лязат алуды кім ұнатпайды дейсің алайда оны басты қындылық етудің керегі жоқ кез келген нашақордан ләзат іздеудің соңы қалай аяқталғанын сұрап көрші Отпасын бүлдіріп баласынан айрылған зинақор елден алған ләзаты өзін бақытты етті ме соны сұра рахаттың қызығына батып өліп кете жаздаған адамнан алған ләзаты оның проблемаларын шештім екен сұрашы Ләзат – бұл жалған құдай зерттеулер көрсеткендей бар күш қуатын үстірт ләззатқа шоғырландыратын жандар көбіне мазасыз депрессияға бейім болады ләззат өмірді қанағаттандырудың ең үстірт түрі сондықтан оны алу да жоғалту да оңай Десекте бізге тәулігіне 24 сағат ләззатты жарнамалайды күні түні жарнамалағандықтан оған еріксіз назар аударамыз оны біз көңілімізді алаңдату үшін қолданамыз бірақ ләззат өлшеулі мөлшерде өмірге қажет болса да тек өзің ғана пайдалану жеткіліксіз бұл бақыттың себебі емес оның салдары егер сен қалғанын басқа қындылықтар мен өлшемдерді реттесең ләззат өздігінен пайда болады екінші материалдық жетістік көптеген адамның өзін өзі бағалауы олардың қанша ақша табатындығына қандай көлікпен жүретініне және үйі мен ауласының жасыл желекке көмкеріліп бау бақшасы көршісінікіне қарағанда қаншалықты жай қалып тұрғандығына байланысты зерттеулер көрсеткендей адам негізгі тән қажеттіліктерін тамақ баспана және тағыда басқаларын қанағаттандыра алғаннан кейін бақыт пен жетістік арасындағы байланыс нөлге қарай жылдам зулайды басқаша айтқанда егер сен ашығып үндістанның қандай да бір қаласында қанғып жүрсең онда артық он мың доллар сенің бақытыңды айтарлықтай арттырады бірақ егер дамыған елдегі орта тап өкілі болсаң онда қосымша он мың доллар айтарлықтай керемет табыс болып есептелмейді демек жаныңды салып жанталасып демалыс күндері де жұмыс істеу өміріңді еш өзгертпейді материалдық табысты асыра бағалау мен байланысты басқа проблема оны адалдық жанашырлық секілді басқа да құндылықтардан артық көру қаупін тудырады адамдар өзін мінез құлқымен емес қолжетімді мәртебе белгілерімен бағалаған кезде бұл олардың үстірт ойлайтынын ғана емес моральдық тұрғыда кемтар екенін көрсетеді үшінші тұрақты шындық біздің миымыз кемшілігі көп машина біз үнемі қате алғышарттарды жасаймыз ықтималдылықты дұрыс бағаламаймыз фактілерді шатастырамыз танымдық сәтсіздіктерге жол береміз және эмоционалды қынырлыққа бойсынып шешім қабылдаймыз бір сөзбен айтқанда біз адамбыз демек әрдайым қателесеміз сондықтан өмірдегі табысқа жету көрсеткіші дұрыс болуы керек деп санасаң өзіңнің келеңсіздіктеріңді ақтау қиынға соғады сонымен қатар өзін тым жоғары бағалайтын барлығын дұрыс істеймін деп есептейтін адамдардың өз қателіктерінен сабақ алып үйренуге мүмкіндігі болмайды олардың жаңа көзқарастарды игеруге басқа адамдардың тәжірибесінен үйренуге мүмкіндігі жоқ жаңа маңызды ақпараттарды қабылдай алмайды әлі де көп оқып үйренуім керек деп талпынып өзіңнің білімсіздігіңді мойындау әлде қайда пайдалы осылайша көптеген ырым жырымнан аулақ боласың сауатсыз санасыздықтан арыласың үнемі алға жылжып өсіп білімінді дамыта аласың 4. позитивті көзқарас сондай ақ өзін өзі бағалауы барлық нәрсеге позитивті жауап беруімен анықталатын адамдарда бар Жұмысыннан айырылдың ба өте жақсы енді сүйікті хоббиін мен алаңсыз айналыса аласың Кеуін көзіне шөп салды ма ең жақын адамыңның қанда екенін білетін болдың ауыр дертке шалдықтың ба есесіне енді денсаулықтың қадырын түсінесін. әрине бәрін позитивті түсінудің де өз артықшылықтары бар Әттен өмір кейде қатал болып кетеді оны байқамауға болмайды тіпті өзіңе зиян келтіресің негативті эмоциялардан бас тарту терең және ұзаққа созылатын негативті эмоциялармен мен эмоционалды дисфункцияға әкеледі үнемі позитивке тартып тұру демек басынды құмға тығу олай етсең өмірдегі проблемаларың ешқашан шешілмейді әйтсе де құндылықтар мен өлшемдерді шатастырмасаң бұл проблемалар жігерлендіреді әрі ынталандырады өмір деген осы іс кері кетеді адамдар қайға келеді жазатайым жағдайлар болады осыдан өзіңді жаман сезінесің бірақ бұл қалыпты жағдай негативті эмоциялар эмоционалды саулықтың қажетті құрамдас бөлігі оларды жоққа шығару проблемаларды шешудің орнына керісінше оларды жалғастыру эмоционалды негативке дұрыс қадам жасау бірінші оларды әлеуметтік қолайлы және салауатты түрде білдіру керек екінші оларды өз құндылықтарынды ескере отырып көрсетуін керек қарапайым мысал алайық мен зорлық зомбылық көрсеткенді қаламаймын сол себепті бітімгерлікті бағалаймын мен үшін біреуге күш қолданбау өлшемі ұрыс жанжалдан мейлінше аулақ болу сондықтан егер мені біреу ашуландырса мен әрине ашуымды жасырмаймын бірақ қарсыласыма жұдырық ала жүгіруге асықпаймын ашуымды ақылға жендіруге тырысамын білем радикал идея алайда ашулану проблема емес ашулану бұл табиғи нәрсе өмірдің бір бөлігі көп жағдайда бұл тіпті орынды ұмытпайық эмоциялар тек қана жауап реакциясы ал адамның тұмсығын бұзу проблема ашулану емес ашулану тек соққыны тудырады ашуды емес менің жұдырығымды немесе өзінің бетінді кінәлау керек кез келген ортада өзімізді позитивті болуға мәжбүр еткенде біз өмірдегі проблемалардың бар екенін жоққа шығарамыз проблемалардың бар екенін жоққа шығарған кезде біз оларды шешуге және өзімізді бақытты сезінуге мүмкіндік бермейміз проблемалар өмірге мән мағына береді проблемалардан жалтару бұл тіпті сырттай жайлы көрінсе де мағынасыз өмір сүру марафонды жүгіріп өту бізді шоколадты тәтті тоқаш жегеннен де бақыттырақ етеді баланы тәрбиелеу бейне ойында жеңіске жетуден артық бақыт сыйлайды достарыңмен бірге шағын кәсіпті бастау көп қиындық тудырғанымен бұл жаңа компьютер сатып алғаннан әлде қайда қуанышты жағдай иә бұл адамды шаршатады уақыт пен жүйкені құртады проблемадан кейін проблеманы шешуге тура келеді алайда мұнда қуаныш пен мағына көп қиындық пен күреске ашу мен үмітсіздікке қарамастан біз ол туралы немерелерімізге ерекше тебіреніспен еске алып айтамыз зигмунд фрейд күндердің күнінде артына қарасаң күреспен өткен жылдарын ең тамаша жылдар болып көрінеді деген ғой міне сол себепті де ләззаттану материалдық жетістік әр қашанда позитивті болу секілді құндылықтар өмір идеалы ретінде жарамайды өмірдегі кейбір ең жақсы сәттер қуаныш пен табысқа білім мен позитивке толы емес демек дұрыс құндылықтар мен өлшемдерді белгілеуін керек сонда сәттілікке ілесіп ләззат келеді құндылықтың бәрі дұрыс болса ләззат ала алмайсың олар саған жоламайды оларсыз рахат тек есірткі секілді